Алматыдағы халықаралық ақпараттық технологиялар университетінде Малайзия елінің орталығы ашылды. Мұнда кез келген студент Малай халқының әдет ғұрпы мен салт-дәстүрінен құлағдар болып, оқу үдерісіне байланысты қажетті мағлұматты ала алады. Салтанатты шараға арнайы келген Қазақстандағы Малайзия елшісі Дато Расиди Хазизи еліміздегі IT мамандарды дайындаудағы жоғарғы біліктілікті атап өтті. Олардың ақпараттық технологияларды меңгеріп, бірнеше шет тілінде еркін сөйлеуін инновациялық дамудағы үлкен қадам деді. Мәселен, Малайзияға жылына 100-ден астам қазақ студент тәжірибе алмасуға барып, жаңа технологиялар мен компьютерлік бағдарламаларды меңгереді. Жаңа орталық Малайзияда білімін жалғастырғысы келетін жастарға қолдау танытады. Құжаттарды рәсімдеуде, ондағы жоғарғы оқу орындары жайында толық ақпарат алуға мүмкіндік береді. Сонымен қатар ғылыми жұмыстарды жазуда, жаңа ақпараттық бағдарламаларды өңдеуді үйретеді.